31 мамыр Қазақстан тарихындағы ең қайғылы беттердің бірі. Жаппай саяси қуғын-сүргін және миллиондаған адамдардың өмірін қиған аштықты еске алу күні. Біздің елімізде көптеген құрбан болғандарды еске алу үшін көптеген іс-шаралар өткізіліп, мұражайларда көрмелер ашылып, мемориалдарға гүл шоқтары қойылып, жаңа мәліметтер жарияланады. Біз мұны репрессия мен аштық құрбандарын еске алу құрметі үшін ғана емес, сонымен бірге сол қорқынышты күндер ешқашан қайталанбау үшін жасаймыз. День памяти жертв политических репрессий – напоминание нам о трагических страницах в истории страны, когда тысячи людей были необоснованно подвергнуты репрессии, обвинены в преступлениях, отправлены в исправительно-трудовые лагеря, ссылки и на спецподселения, лишены жизни. Нравственные и физические мучения коснулись не только самих репрессированных, но и их родных и близких. Клеймо врагов и их пособников легло на безвинных людей и целые семьи. Миллионы погибли в результате террора и ложных обвинений. Посчитать точное число безвинно репрессированных, всех пострадавших от тоталитарных режимов, невозможно. Их миллионы. 1937-1938 жылдары ұлттық фашизмге және тыншылыққа айыпталды. Тұрар Рысқұлов, Нығымен Нұрмақов, Сұлтанбек Ходжанов, Ұзақбай Құлымбетов, Ораз Жандосов, Абылхайыр Досов, Смағұл Садуақасов, Темірбек Жүргенов және басқалары. Ең көрнекті мәдениет және ғылым қайраткерлері қуғын-сүргінге ұшырады. Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсын, Міржақып Дулатұлы, Мағжан Жұмабай, Сәкен Сейфуллин, Ильяс Жансүгіров және тағы да басқалар. Обвинения, выдвинутые против них, были абсурдными. В частности, их объявили виновными в кризисе сельского хозяйства, восстаниях 20-30-х годов, связях с японской разведкой, попытки отделения Казахстана и тому подобное. Расстрелы интеллигенции назывались высшей мерой социальной защиты, а концлагеря, заполнившие страну, местом социальной профилактики. В Казахстан в разные годы были депортированы 800 тысяч немцев, 102 тысячи поляков, 19 тысяч корейских семей, 507 тысяч представителей народов Северного Кавказа. Не по своей воле здесь оказались крымские татары, турки, греки, калмыки и многие другие. Всего было депортировано за эти годы 1 миллион 500 тысяч человек. В советское время на территории Казахстана действовал крупный исправительно-трудовой лагерь «Карлаг». Его заключенные были заняты в сельскохозяйственном и индустриальном производстве. За время его работы в «Карлаге» побывали более миллиона человек. Ежегодно у мемориалов и памятников жертв политических репрессий в регионах республики устраиваются церемонии возложения цветов, митинги. 14 апреля 1993 года был принят закон Республики Казахстан о реабилитации жертв политических репрессий. Ни одна страна в мире, ни один народ не испытал на своей судьбе такой излом своей демографической ситуации и не стоял перед пропастью полного исчезновения, как казахский народ. Мы выжили, смогли сплотиться как нация. Мы не ужесточились, не озлобились, никогда никого не обвиняли в превратностях жестокой трагедии 20 века. Мы выстояли, помогли всем невинным жертвам сталинизма. Одним из первых законов, принятых в суверенном Казахстане, стал закон о реабилитации жертв массовых политических репрессий. Эта добрая инициатива Нурсултана Назарбаева дала возможность вернуть из небытия имена десятки тысяч лучших сынов и дочерей нашего народа, которые некогда сгинули в сталинских застенках. КСР-ның жазалау шаралары елімнің кең даласын аралады. Қиыншылық көріп жүрген қазақтың көңіліне қарамады. Халқымның ақыны мен ғалымдары заманында алаулап жалындады. Қынжылтады жүректі ойшылардың
репрессия жазасына шалынғаны. Тұрар, Мағжан, Ахмет, Міржақыптай ағаларым атанды халық жауы. Сөздеріне олардың құлақ аспай, тұтқындады, өлтірді Ресей жауы. Жазықсыз құрбан болған бабаларын қазақ халқы ешқашан ұмытпайды. Олардың қасиетті есімдерін келесі ұрпақтарға ұлықтайды.